Барлық жасалып жатқан жұмысты көріп отырмын, байқап отырмын. Бірге президентпенен келісіп жасап жатырмыз. Уақытысында жасаған шаралардың арқасында мына коронавирустың таралуы саябырлады бізде. Бүгінгі президенттің айтқан мәселелердің барлығын жергілікке жеткізу керек. Мен әкімдердің барлығымен сөйлесіп шығып, сол жайында айттым. Соны әр атылған адамға жеткізіп, түсіндіріп, елге жұмысты жасау керек. Ендігі мәселе бұдан кейін не істейміз? Экономиканың жағдайы дүниеде қиын болып жатыр. Бізде де оңай емес. Бірінші 90-ның январь, февраль, марттың жұмысын мен қарадым. Жаман емес экономикамыз. Әрине бұл әлі салдары тиген жоқ қана. Карантиннің салдары екінші кварталда қиын болады. Сондықтан азық-түлік мәселесі, әсіресе шағын бизнесті аяғынан тұрғызу мәселесі өте керек болып отыр. Ұлттық фондтан 4,5 миллиард долларды бөлуге келістім. Өкіметтің өзінің резерві де сондай. 10 миллиардтың төңірегінде ақша экономикаға келейін деп отыр. Осы қыруар қаржыны дұрыс пайдалана алсақ, біраз жерге дейін барамыз. Поэтому меры своевременные принятые, они очень были важны. Они повлияли на снижение темпов распространения. Медицинские работники очень хорошо сработали. Правительство активно работает, я это вижу. Каждым днем в непростых условиях правоохранительные органы свою роль выполняют, местные органы свою роль выполняют. Но сейчас надо быть особо активным и сейчас уже начинать думать, что мы будем делать после этого. Экономика снизится, она, наверное, будет тяжелее, чем мировой финансовый кризис 2008 года. Что мы будем делать? Какие инвестиции, откуда. И здесь обратить особое внимание на обеспечение продовольствием. Опять же, медицинское обеспечение населения. В общем, задач много. Құрметті Нұрсұлтан Әбішұлы, қазіргі таңда коронавирус жұқтырған адамдардың саны 670-ке жетті. Біз қазір санитариялық, эпидемиологиялық шараларды күшейтіп жатырмыз. Карантиндік шаралар енгізілді. Бірақ дұрыс айтып жатырсыз, экономика даму керек. Бірінші 3 айдың көрсеткіштері бойынша экономик базалық салалар дамып жатыр. Бірақ қызмет көрсету салалар қазір қиын жағдайда. Осы уақытта біздің басты міндетіміз сіз қойған үкіметтің әлеуметтік экономикалық жағдайды тұрақтылықты қамтамасыз ету. Осы бағытта біз жұмыс істеп жатырмыз. Мы же говорили, нам надо научиться работать без сырьевых ресурсов. Вот оно сказывается. И для этого создавали фонд, для этого индустриальную инновационную программу, инфраструктурную программу. Вся эта работа дает сейчас отдачу. Вот я смотрю по данным обрабатывающая промышленность, машиностроение. Это результат проведенной работы всей. То есть продолжать надо эту работу. Не такие трудности мы переживали, начиная с 90-го года. И это преодолеем. Самое главное, и надо единство народа, спокойствие народа. Аскар Узакбаевич, я считаю, что правительство нормально работает в трудных условиях, оперативно. Будем вам помогать. Слава Богу, мы меньше страдаем, чем другие. Но пик не пройден еще. Еще не все. Поэтому выдержать, терпеливость проявить, толерантность друг к другу, уважение друг к другу. Младшие помогают старшим, старшие заботятся о младших, друг другу, сосед соседу помогает, человек человеку помогает. Вот это время сейчас подошло. С одной стороны, имеет большое воспитательное значение, а с другой стороны, это опыт тоже жизненный, который мы проходим.